12-ге толғаннан өмір үшін жалғасқан майдан әлі. Тыныштықтың шығады қайдан әні. Қай сынақтан таяғым сынып кетті, қай тұрақтан аяғым тайғанады. Соны ойласам, ішімнен тына қалам. Өмір сүр деп берілген сынақ алаң. Айқасумен келеміз өзімізбен, тек ар үшін құлаған, құламаған. Жақындардың есімі көбі таста, сондықтан да жанарым толы жасқа. Бес білгелі мың дәптер тауыссам да, амал дәптер, бұл дәптердің алайда жөні басқа. Жақсылығым қолымды жайғанымнан, жамандығым жолымнан тайғанымнан. Абыройлы жазғыштар дәптерімді әкелері белгісіз қай жағымнан. Алиф шығар сондағы білген әріп. Хош иісі болмаса гүл де ғаріп. Оңнан келсе масайрап оқытар ем, солдан келсе көрсетем кімге барып. Жазылғанда дәптерге түк те қалмай, жауап қата алмаспыз түк таба алмай. Күнә шығар арқалап кеткен мол ғып, сауап шығар кеткенім жүктеп алмай. Жақсылығым бақытты сәттеріме, жамандығым түскенім ат теріне. Әділдіктің орнаса таразысы, көз тігемін амалдың дәптеріне. Санамызды арман һәм қиял басқан, жер бетінде адамдар жиі алмасқан. Өзім сүріп жазылған ғұмыр дәптер, өзім оқи алсам ғой ұялмастан. Өзің оқи алсаң ғой ұялмастан.